студиямен тікелей байланысқа азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының қоғаммен байланыс департаментінің директоры мұрат жұманбай қосылып сұрақтарымызға жауап беруге дайын кеш эфирде, сіз бірден сұрақтарға көшсек соңғы енгізілген халық аса білмейтін қандай жаңашылықтар бар бүгінгі күні жалпы атап өткендей қазақстанда бар барлық мемлекеттік қызметтердің алпыс бір пайызы бүгінгі күні электрондық нысанда қолжетімді солардың ішінде мәселен мынау автомобиль иелеріне қатысты екі қызмет бар ол автомобильді онлайн тіркеу және жүргізуші куәлігін онлайн режимде ауыстыру бұл қызметтер өте оңай болғанымен әлі де оларды халыққа жеткізу қажет себебі былтыр отыз миллион қызмет көрсетсеек азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорация оның екі жарым миллионы осы қазақстанда бар 16 алты арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы көрсетілген яғни ә, осы орталықтарға бармайық, бұл қызметтерді үйде отырып немесе жұмыста да пайдалануға болады оған тек қана ә, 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 электрондық үкімет ә, порталымен жұмыс істеу білу қажет енді осы қызметтерді халыққа кеңінен тарату үшін қандай жұмыстар жүзеге асып жатыр бүгінгі күні барлық мүмкіндік қажетті механизмдер қолданылуда бұл дәстүрлі бұқаралық ақпарат құралдары және одан бөлек қазіргі жаңа медиалар да қолданылуда әлеуметтік желілердің барлық мүмкіндіктерін пайдаланып жатырмыз бұл жұмысқа сонымен бірге елімізде белгілі азаматтар эстрада жұлдыздары белгілі спортшылар да қатысып үлгерді осы өткен жылы жүзге ә, жуық ә, белгілі тұлға осы ә, жаңа ә, сервистерді халыққа жеткізуге тырысқан болатын жақсы түсінікті ал мемлекеттік қызмет көрсетудің проактивті қағидасы жөнінде айтсаңыз қаншалықты сұранысқа ие жалпы бұның ерекшелігі мемлекет ә, осы ә, ә, тиісті қызметтерді алуды оны еске салуды оның жаңа түрлерін ұсынуды жаңа технологиялар арқылы жеңілдеген түрлерін көрсетуді өз мойнына алады бұрынғыдай азаматтар ә, ешқай жерге жүгірудің қажеті жоқ мәселен ең бірінші болып реактивті қа қағида ол ә, баланың тууына байланысты қызметтер енгізілген болатын бұрын ә, бала туғаннан кейін тиісті құжаттарды бірнеше рет халыққа ә, қызмет көрсету орталығына барып рәсімдеу қажет болса енді бұны смартфон арқылы жауап беріп тиісті жаңағы бірінші туу туралы куәлігін рәсімдеуге болады екінші тууына байланысты екі әлеуметтік төлемді белгілейді және баланы балабақша кезегіне қоюға болады мәселен бұл біртіндеп әрине халықтың арасына тарап жатыр өткен жылдың өзінде бір жылдың ішінде яғни алпыс бір мыңнан аса баланың алғашқы құжаты туу туралы куәлігі проактивті режимде рәсімделіп үлгерді енді осы айтып отырған қызметтерге жалпы халық онлайн түрде қаншалықты көп жүгінеді қай қызмет сұранысқа е, статистика бар ма статистика бойынша ә, ең көп халықтың ә, пайдаланатын электронды қызметтер ол әрине әртүрлі анықтамалар олардың ішіндегі ең көп алынатыны бұл мекен анықтамасы жылжымайтын мүліктің бар жоқтығы туралы анықтама және жұмысқа тұрған кезде міндетті түрде сұралатын ол адамның соттылығы туралы анықтама жалпы біз осы анықтамалардың санын азайтуға бұрыс алдық және оларды талап етудің қажет еместігін дәлелдеп келеміз осының нәтижесінде бұл анықтамалардың жалпы осы 2017 жылмен салыстырғанда алу 7 миллионға азайған ал дәстүрлі қызметтердің ішінде әрине ең алғашқылары болып ол Ө, осы ә, некені ә, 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 тіркеу бойынша қызмет баланың ә, балабақшаға ә, кезегіне қою туралы қызмет және әлеуметтік төлемдерді рәсімдеу қызметтері ең көп электрондық нысанда пайдаланылады енді және соңғы сұрақ онлайн қызмет түрлері көбейді осыдан кейін халық жаңағы халыққа қызмет көрсету орталықтарына баруын азайтты ма Ә, біртіндеп біз байқап отырмыз бұл санның азайғандығын егер 2017 жылы мынау халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы қазақстандықтар ә, 38 миллион қызмет алса ал 18 жылы бұл 6 миллион азайған яғни ә, 32 миллион ғана болған ә, біртіндеп ә, мемлекеттік қызметтерді алу бұл онлайн кеңістікке өтеді деген сенімдеміз және осыған қажетті барлық жұмыстар бүгінгі күні жасалып жатыр жақсы сұрақтарымызға жауап бергенізге алғыс айтамыз құрметті көрермендер бізбен тікелей байланыста азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының қоғаммен байланыс департаментінің басшысы мұрат жұманбай болған еді біз жалғастырамыз